спорт жаңалықтарына кезек берейік. Келесі топтамаға назар аударыңыздар. Қазақстан боксшылары 7-3 есебімен Ресейден басым түсті. Осылайша Астанада өткен 4 ұлттық құрама арасындағы матчтық кездесудің жеңімпазы атандық. Турнирге Қазақстан мен Ресейден бөлек Ұлыбритания және Өзбекстан былғары қолғап шеберлері қатысты. 10 салмақ дәрежесі бойынша өткен 3 кездесуде де Қазақстан құрамасы ұтты. Өзбектер 2, ресейліктер 1 рет жеңсе, ұлыбритандықтар барлық матчта осалдық танытты. Чемпиондар лигасының 8-1 финал жалғасуда Арсенал өз алаңында Баварияны қабылдады. Қонақтар ойынның 3-ші минутында қауіпті шабуыл ұйымдастырды. Алайда Тони Кросстың бағыттаған добын қақпашы қайтара білді. Қарымта шабуыл кезінде ереже бұзылып, Бавария қақпасына пенальти белгіленді. Бұл жерде де қақпашы шеберлік танытты. Ал 37-ші минутта Арсенал командасының қақпашысы ойыннан қуылып, лондондықтардың қақпасына 11 метрлік айып соққысы орындалды. Алайда Бавария ойыншысы мүлт кетті. Үзілістен кейін Тони Кросс ақыры гол соқты. Артынша Томас Миллер көзге түсті. Немістер 0-2 есебімен жеңіске жетті. Баварияның өзіндік ойнау тәсілі бар. Біз Англияда мұндайға аса машықтанбағанбыз. Ағылшын премьер лигасында төрешілер көп жағдайда сықыра бермейді. Не десек те, біз кез келген жағдайға дайын болуымыз керектігін түсіндік. Ал кезекті матчта Милан Атлетиканы қабылдады. Бүкіл ойын барысында допқа негізінен алаң иелері иелік етті. Алайда есепті 83-ші минутта қонақтар ашты. Гол авторы Диего Коста. Есеп 0-1. Қарымта кездесу 11-ші наурызда өтеді. Ердәулет Байдулаев, 7-арна.